Шымкентте көктемнің алғашқы мерекесі алғыс айту күні жоғары деңгейде тойланып жатыр. Мәдениет мекемелері жиналып, алып керуен құрыпты. Мақсат қала халқына мерекелік көңілгі сыйлау, осы күннің мәні мен мағынасын түсіндіру. Шеруге арна тілшісі де қатысып келді. Әсерін бөлісе. Театрда филармония мен кітапханалар, цирк ұжымы керуеннен бой көрсетті. Олардың әрқайсы қала тұрғындарына көңіл күй сыйлап, шуақты көктемді қарсы алуға әзір. Айтуларынша, бұл мереке елдің басын біріктіріп, татулық пен ынтымаққа, махаббат пен мейірімге үндейді. Шымкент қалалық өзбек драма театрынан 20 актер-актрисаларымыз қазақи ұлттық киіммен бірге қатысуымыз керек болды. Соны келдік 20 адам болып. Ал енді бүгінгі іс-шараға бүткіл Шымкент қалалық мәдениет басқармасының 21 мекемесі барлығы түгел қатысып отыр. Мереке құтты болсын. Алғыс айту күнде әр этнос өз костюмін ғана емес, қазақтың ұлттық нақыштағы шапандарын киіп этнообраз жасаған. Бұл да еліміздегі мемлекет құраушы ұлтқа деген құрмет пен ортақ мақсатқа жұмылуды білдіреді. Праздник день весны, день благодарности. Бүгін көктем күні, алғыс айту мерекесі. Барлық мәдениет мекемелері осында жиналды. Біз халықты, көзайым көрермендерді көруге әрқашан қуаныштымыз. Мереке деген ғажап, қымбатты жандар үшін сол мерекені жасап беру екі есе бақыт. Биыл мәдени ұжымдар үшін маңызды жыл болмақ, себебі бірқатар мекеменің мерейтойы күтіп тұр. Одан бөлек айтулы даталар ұлттық құндылық пен рухани байлықты дамытуға бағытталатын көрінеді. Айта кетейік, Шымкенттегі түрлі мәдени мекемелерде 1793 адам жұмыс істейді. Шымкентте мәдениет мекемелері, жалпы шымкенттіктер алғыс айту күнін осылай тойлады. Қазір мәдениет мекемелерінен құрылған ұжым арнайы керуен құрып, достық үйіне бет алмақ. Лаура Сарман, Нұркен Жалбиев, Диана Абылазиз, жаңалықтар.